Хайрли кеш, НТР канал үзішінді уамите сіз еңолықлар топшырын қорысы студия Дарушне Сибатова. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Түнлері тыныш узмай. Пожарщикті, бекуріктік біз. Гагарин урамындағы 4-ші юртта дүрлеген елқынның сәбәпләрі неде? Юл түзіләшек. Дәулет экспертизасы Түбен Камына әйләніп, узушы юлның бірінші этабын түзу проектын раслай. Үлкен кіші деп тұрмаған, 46 яшлік ирод пенсионерні толаған. Сорық ұршы түсірлері. Әлгі хайуанны осыраушы фермерлар Түбен Камыға тәжірибе тупларға келелер. Қыз ұрлау еласы. Құрса топшыруының геройлары Түба ауылының өзішен артистлары. Гагарин урамында шыққан янғын орқасында 10 кішіні эвакуациялайлар ғадетен тыш хәл түнле була. Ялқын тілләрі бірінші қоттағы фатирны қамап ала. Бәхетке бір кімде зиян көрмей. От шығуның сәбәбі неде екенін біздің түшіру түркімі білішіп қайтты. Бірінші қоттағы фатирдан шетел жері яңғыры тек түнлі, берді яшәушілерді музыка қойғысы болмай, ош бөлмесін от қамап ала. Мұңа суытқыш сәбәпші де хожа кіші, ирод русша да, татарша да, нашар сөйлеші. Тек яңғынның не дәрежеде күшлі болуы бек ашық көріне. Зыян көрген фатирның хожасы әйтуінші, яңғын түнгі 12-лер тересінде шыға. Бұл вақытта ол үйде қойылесі білен бола. Подъездға шыққан түтін үйсін сізгеш, көршілер яңғын сөндірушілеріні шақырта. Құтқарушылар келгенше, Гагарин урамындағы 4-ші ерті ешеушілер мүстәқіл рөуште урамға шыға. Эвакуацияленген кішілер орасында балалар болмай. Нельзя было дышать никак, тут очень был такой сильный туман. Ну, пожарная приехала быстро, через 5 минут буквально даже меньше. А пожарщик-то бекурок-то без и газ кебекщик-то. Хазыр зиян көрген фатирда ремонт ішлері бара. Бірінші фаразлар бойынша янғын шығу сәбәбі электр жиһазларын қолданғанда техник эксплуатациялау қағидаларын бұзу. Альбин Вәлиева, Евгений Лызаев, НТРН қара. Россияның бош дәулет экспертизасы Түбен Кама һәм Йоршылы шәһәрләрен әйләнеп узучы юлның беренче этабын төзеү проектын раслый. М7 Идел трассасына яңа юнәлеше Түбен Кама һәм Йоршылы шәһәрләрен әйләнеп үтеп, Мәскәү-Казан тиз йөрешле маршрутына керә. Участокның гомуми озынлыгы 81 километрдан артык, юлны ашу 2024 елға планлаштырылған. Проект ішіне 4 паласалы юл, 6 юл үткәрге, шулай ук 1,3 километр ұзынлықтағы Камы елғасы оша көпір кірген. Түбен Камыда пенсионерні толығаннар, көңілсіз хал Гагарин урамындағы хиял кебіті янында бұла. Үлкен ештегі иротны белгісіз зот күндізгі унар тересінде боса. 4000 оқшасын хам продуктылар солынған пакетін ұрлый. Нәтижеде полиция қызметкерлері қойнар із бойынша мұңа қадерде суд іскемесінде отырған 46 ешлік иротны тұтқарлайлар. Өз ғайбін ұл тоны білдіруінше оқшаларны ол спиртлы ішімліклер алуға тұтқан. Жинеет іші қозғатылды. Бүгін шәһәрде һауа торышы тағын суыта. Түркімеш бағаналары 15 градус тересе жылыны ғына көрсәтә. Күк йөзе болытлы, өстәүенә урыны белән яңгыр да яуа. Җәйнең беренче айы узып баруға карамастан, ул әле безне жылы көннәр белән сөендерергә ашыкмый. Эссене кайчан күтәргән? Әлеге сорауны без Балташ районы Янғул ауылында яшәүче халык синоптигы Әмир Шәрәфиевка бирдек. Сіздің дәсілер еңалықларығыз ұртақлашыр, хабарларығыз болса, шалтыратығыз, язығыз, келігіз, фотоларыны WhatsApp-қа да жібер аласыз, аның номері 8917-973-077.
Татарстанның түрлі районнарынан келген 60-қа яқын белгеш сарық өршету нешкәліклері торында сілештілері. Бүгін Түбән Камада әлігі түр хайуанны өстіру бойынша семинар ұзды. Әйтерге керек районыбызның қормалы агрофирмасы өзінің Татарстан тұқымлы сарықлары біле донлықлы. Әлігі тұқымны 2012 жылда профессор Хабибулла Араев шығарған. Қазіргі уақытта алар фермерлер орасында зор қызықсыны уята, толырақ олдағы минутларда. В трех местах надо измерить. Значит, вот, например, спина. Білгіш фикрінше, қазір сорықны юн үшін түгіл, ит үшін осырайлар. Чүнкі бейесі үшсіз. Үстеуіне үші де мәшақатлі. Шуңада Татарстанда көплеп сорық өршітуші фермерлер табуы ауыр. Олар юқ дәрежесінде. Түбән Кама районының қормалы агрофирмасы бұяқтан көплерге өрнек. Бүгін енді 1800-ге яқын ұжаның сарықлары бар. Ел сайын 400-ге яқын, келешекте енді 600, қам енді ел сайын өсеш табылдыр деп ойлап тұрабыз. Бұл біздің енді шушы өсеш нұқтасы болдыр деп ойлаймыз. Мақсаты біз енді мына шу ауылларымызда болған әйтек шушы ішмекерлеріміз бар. Шәхси қожалықтарда қам енді тағын яңа мүмкіндіктерді тудырып, яңа жер кешірлерінде өсірген мүмкіндіктерді тудырып, бұл юнәлішімізді өсірген бұрланыштырабыз. Қам енді әлбәтте мұның нәтижесі болдыр деп ойлаймын. Татарстан тұқымлы сарықлар табиғат шартларына жайлашқан, ауруларға қоршы тұрушан, шулайық олар көп өршімілі болулары, ит, юн продукциясын мол берулері білен ойрылалар. Әлігі тұқымны 2012 жылда профессор Хабибулла Араев шығарған. Бұл ит паруынсы деп аталар, әбет, сөнке аның сарықлары, текелері 150 килограммға қадар жете, даже шулқы өстіріп сатқанда да 50-60 килограммға қадар иті шыға, әбет. Бұл енді яқшы направленді бәте, шулқы уақытта біз мұндағы нәсілі сарықларыны өзіміздің районда да, республикада да, шулай шәхси қожалықтарда, крестьян фермер қожалықтарында өсіру бойынша алып барашақ. Әлігі тұқым білән яқыннан танышу, тәжірибе ортақлашу, ішілікті ілімтелер болдыру үшін қормалыға Татарстанның түрлі районларынан 60-қа яқын білгіш келе. Оларға сарық өршітуінің нешкәліклерін оңғаталар. Семинар қысаларында бұршыған сұраулар да қорала. Субсидиялар біздің поддержка федеральный форматтан да, өзіміздің республиканский форматтан да поддержкалар бар. Шуңа көрә сарықны сатып алғанға да плен поддержкаға біздің зур бәге берілі бейінкенде анарға да субсидирование қоралған, ит сатылғанға да бейінкенде қоралған субсидиялары бар. Племенной молотнякны сатып алғанға да, на содержание одно овцы поголовьеға деген әйберлерді статистикада қоралған, бәтінсе берілі бейінкенде ол субсидиялар бар. Ну, келечекте, мәне бейінкенде сараулар көп болды енді, нешлеп сарыққа әзірек берілі, сайырға көбірек берілі де, потому что ұлы хайванға хайр вақытта да зуррақ берілі енді ол, кешірек хайванға хайр вақытта да әзірек. Сарық итінің сифаты молының менюсына, сопқауға шығу-шықмауына да бәйлі деген фикірлер яңғырады семинарда. Чүнкі білгішлер әйтуінше күтуге үрген сарық иті есілі болмай. Гүлия Нигматуллина, Вера Мұратова, Булат Абділманов, НТР яңалықлары. НТР медиа холдингында ішілеп келуші медиа мектепте яңа сезон башлана. Әгер дәсі журналистик үлгесі біле қызықсыназыз, кішілер біле оралашырға яратасыз. Түбән Кама тұрмышына бейтарап түгілсіз екен. Бұл сіздің үшін яқшы мүмкінлік. Тәжірибелі хабаршылар олы барушылар сізге ішілеу сірлерін ашырға әзір. Қазіргі уақытта новости топшыру хабаршылары Денис Макаров біле Анжелика Степанова да медиа мектеп оқушылары. НТР медиа холдинга командасына қошылырға тілесеңіз, рәхим етіңіз. Білішмелер үшін телефон 42-32-57. Бірінші дәріс 4-ші июльде ұзашақ. Яңалықлардан соң фұрсат тапшыруын қорарға тәқдим етебіз, яңа шығарылыш қыз ұрлау юласына бағышлана. Әлігі ғадет бигрәк тә суғышқа қадар шүрда кең таралған болған. Үйлену қорарына келген егіт ең әлік дуслары білән план құрған. Әзір тұрсынлар үшін әтиенесіне де бұл хақта хабар екен. Шунан соң құдалар білә ризалаштыру ішләрі башланған. Әлігі юла бойынша ғойле құрушы парлар Түбән Кама районы ауылларында да көп болған. Мисалға Тұба ауылында шундай ғойлелер онға яқын. Үлкендер белгілеп өтуінше қыз ұрлап түзілген ғойлелер нық болған, тар қалмаған. Әгер сізге яңалық ұшаса, есе көрме қолсағыз, бұршы олмағыз, біздің топшыру кешке 11-де қам ертенгі сағат 6-да қобатлап көрсетілі. Шығарылышлар ВКонтакте шілтеріндегі НТР Тотарлайф аккаунтында да орнаштырылып бара. Бүгінгі әміне шулар, исен, имин болығыз.
Иртеге ойаскын, күндіз температура 18, түнде 10 градус жылы болашақ. Алдағы күндерде яңғырлар күтілем, термометр бағаналары плюс 16-18 градус көрсетешек, деп фаразлы синоптиклар.